Естеріңізде болса, Жанар Дұғалованың Шайын орталығымен келісім шарты қазан айында аяқталған еді. Мерзімі таяған кезде әртіс продюсерінен еркіндікке жіберуін сұраған болатын. Баян Жанардың шешіміне қарсы болмады, бірақ егер болашақта қайтып келем десең, продюсер ретінде қайта құшақ жая қарсы аламын деген еді. Бізге берген сұхбатында Баян Есентаева. Наверное, мне будет сложно. Жанар маған былай деді, продюсерсіз мүмкін маған қиын да болар, алайда жеке өз бетімен жұмыс істеп көрім келеді. Ал мен оның жеке жұмыс істеу үшін оған мүмкіндік бердім. Міне жағдай осындай. Я Жанар Дұғалова талантты әнші. Бүгінгі таңда оның өнеріне бас имейтін қаза жоқ. Ал жас әншінің өнері жөнде еліміздің халық артисі Роза Рымбаеваның ой-пікірі қандай екенін келесі сұхбаттан біле аласыздар. Жанар Дұғалова біздің қазіргі ең жарық жұлдызымыз ғой. Конкурстарға қатысып, біз Қазақстанның жалауын желбіретіп, өзінің дарыныменен, өзінің әніменен авторлық. Жанар туралы тағы бір қызықты мәлімет. Дұғаловтар әулетінде Жанар есімді қыз дүниеге келген кезде оның әкесі жұмыс бабымен, отбасымен бірге болмаған екен. Сонда Жанардың анасы өз баласын балалардың арасынан қалай танып табады екен деп жолдасына сынақ жүргізген екен. Балаларды қарап, былай таңдап өзім қызымды іздеп жүргенде, ең біріншіден ана балалардың құлағына қарап, ол Жанардың құлағы менікіндей бала кезінде үлкендеу болып деген сияқты. Сол бірінші құлағынан, көзінен танып келіп, ескеп, өз қызымды сол балалардың ішінен таңдап, өзім дұрыс тауып алдым деген сияқты. Танымал әнші композитор Сейфуллин Жолбарыс Жанардың өнерге деген ынтасын, бойындағы қабілетін оған 10-11 жас болған кезде байқағанын айтып, ағынан жарылды. Жалпы Жанар мұндай байқаулардың 50 шақтысына қатысыпты. Бірақ шын мәнінде Жанар сол кішкентай кезінде дайын тұғын. Біз өзіміз сол кезде бәріміз вундеркинд деп ат қойғанбыз оған. Мен сол кезде мамасына айтқан, мен мына қыз бір жерді тесіп шығады. Себебі өте жаңа шустрый, келе салып. Мен бүйтіп айтқым келеді, мен бүйтіп айтқым келеді, бізден сұрамайды. Әнді жазып жатқан мен, бірақ маған айтады, мен мынаны бүйтіп айтсам, мен мұны бүйтіп айтсам дейді. Мен айтамын, енді мақұл, енді сен кімдерді тыңдап өстің десем, Уитни Хьюстонды тыңдап өстім, Майкл Джексонды тыңдап өстім дейді. Кез келген салада жетістікке жету үшін әрбір адам бала кезінен бастап ерінбей еңбектеніп оқып, жарық болашаққа талпыну керек. Бұған Жанар Дұғалованың өмірі мен өнеріне көз жүгірткенде байқайсың.